балаларға 12 жастан бастап көруге рұқсат берілген фильм. Не қарап тұрсың? Қызық па? Таня шын жая улатып, заттарын сүйреп келе жатыр. Сен кетіп қалмап бедің? Бір жола қалаға кетем деп уәде беріп едің ғой? Уәде бердім. Енді уәде берсем қайтейін. Мен заттарымды арқалап, еріккеннен қыдырып жүр дейсің бе? Тым құрғанда не болған сұрамайсың ба? Бәлкім апат болған шығар. Иә. Сонда қандай апатқа ұшырадың? Көлікте келе жатқанда, күйеуім шығынға ұшырағанын айтты да, мені дәл жолдың бойына түсіріп кетті. Енді не істемексің? Сен менің жағдайымды білесің ғой. Ал радион қашып жүр. Енді Мырзатауға қайтып келе жатырмын. Қайтып келетін болсаң? Бауыржан жаққа тіпті қараушы да болма. Қорықпай қой. Мен өз мәселемді өзім шешем. Өзің? Сен қызыңды өзің тауып алып бедің? Екінші балаңды өзің көтердің бе? Тағы да менің кеуімнен. Сен соны өзім деп тұрсың ба? Сабира, одан да маған үйге жетуге көмектесші. Енді жетпегені сол еді. Өзің, Татьяна, сен жаңа ғана бәрін өзім істейім деген жоқсың ба? Марина, қызым? Сәлеметсіз бе, апа. Амансың ба, айналай? Не болып қалды? Жылағансың ба? А? Мұнда отырғаныма бір сағаттай болды. Ана мен әкем келіп алып кетеміз деген әлі келмей жатыр. Анамды қалаға көшкенін қаламаймын. Осында алса жақсы болатын еді. Саған анаңсыз қиын болған жоқ па? Жоқ, апа. Маған осында ұнайды. Бәрі жап жақсы. Ешкім-ешкіммен ұрсыспайды. Сіздердің ермектеріңізде жап жақсы бала. Бауыржан ағайда маған тэквондо үйретіп жүр. Демек, сенің атаның ұрсысатын болған ғой? Кейде ұрсысатын. Бірақ, мұнда шыдауға болады. Ал Сеулде әптен жабығасың. Әрине ол жүр өте әдемі, бірақ мен достарым жоқ. Неге? Нағыз кәрістер емес ол. Тілімізді нашар білеміз. Енді сенің әкеңде, анаңда кәрістер ғой. Бізді көре сарам деп санайды. Біз өзіміз сөйтіп айтамыз. Мүлден басқа кәрістер. Түсінікті. Сен атаныңа неге қоңырау шалмайсың?
Мен телефоным отырып қалған. Кейде мені ешкім жақсы көрмейтін сияқты. Сен ұнжырғаныңды түсірме. Сен мұнда неғып отырсың? Ауырып қалған жоқсың ба? Жоқ, апа, бәрі жақсы. Мен Бауыржан ағайға келгем. Қоштасқым келді. Бауыржан ағай, мен өлімнен сақтап қалды ғой. Соған рахметінді айтып келгенмін. Бауыржан сен үшін өлімге басын тікті. Ал сен болсаң, мені ешкім жақсы көрмейді дейсің. Бауыржан ағай, батыр ғой. Бірақ та өкінішке орай, аяғымен жүре алмай қалды. Апа, Миша та жарақат алған бір кісіні инемен отпен емдеп еді ғой, есіңізде ма? Иә. Миша инелермен адамдарды аяғына тұрғызған қалай ғана есімнен шығып кеткен, ә? Апа, мен сізді күте тұрайыншы өтінем. Мен үйге қайтқым келмейді. Сосын бірге үйге қайтайық, сіз неңізге жүре ма? Жарайды күнім. Менің ана мен әкем хабарласпай жатса, демек олар ұрысып жатыр. Қазір мен ұлыма барып шығайын, сосын бірге қайтамыз, жарай ма? Мә, ал, саған қарауға шамам жоқ. Ішіңдегі балаңды өлтіресің. Шын айтып тұрсың ба? Отырсаң шен. Рахмет, Сабира. Сенен мұндайды күтпеп едім. Ал мынаны қайда? Қайда? Мен көтеріп апармайтын шығармын. Арқаңа асып ал. Не деген ауыр еді? Қане дайынсың ба? Мынау сұмдық қой. Ұнамай тұр ма? Мүмкін лимузин шақыртамыз онда. Жарайды, мен кеттім. Анна. Тоқташ. Тоқтаңдар шенді, қайда барасыңдар? Дүкенге тыйым салынған. Не деген масқара? Не деген масқара? Біз шендер әулеті өмір бойы осы жерде адал өмір сүріп келдік. Енді мұндай жағдайда қандай әрекет жасайтынымызды ойлану керек. Дүкенді ала берсін. Бірақ біздің жерімізді. Менің сүйікті егістігімді мен ешкімге де бермеймін. Мен одан да осы жерде өлем. Саған не болды, Анна? Жоқ. Менің радионым мұндай алаяқтық жасағандығына ешқашан сенбеспін. Ол ондай емес. Менің радионым. Біз оны жақсы тәрбиелеген біз. Сабыр етші енді. Бойшы болды. Мүмкін. Мүмкін олар бірдеңені шатастырып тұрған шығара. Мүмкін радион туралы қателескен шығар. Жер туралы да, дүкен туралы да қателескен шығар. Бұл қалай болғаны? Қалай болғаны? Мұндағы әрбір уыс топырақ менің қолымнан өткен. Мынау не? Анна, сабырға келші. Біздің жертелімімізді тартып алды. Жоқ. Бермеймін. Бұл не қылғаны сонда? Неге Егор Павлович бізге бұлай еттікен? Не үшін? Бермеймін. Анна, болды. Үйге көтейік. Василий, оны қолына демеңізші. Оған не болды? Ол кейде өстіп қалады. Жаны көз үлгенде. Дереу маған, ағама қоңыр шолу керек. Ол мені ойлан бастан өлтіре салатын сияқты. Сен ағаң сондай, радион екеуін мүлде ұқсамайсыңдар. Сен, радион, үдерекі мейірімсіз деген деп тұрма? Жоқ. Ағаң туралы олай деуге болмайды. Мүмкін оның жұмысы ауыр шығар. Біз туған ағайынды емеспіз. Оны ата-анам асырап алған. Бірақ ата-анам оны менен артық жақсы көреді. Радион мені жек көретін сияқты көрінеді.
мен де жеп көретін сияқты. Үнемі менімен байланысып жүрді. Бұл кәрестерге тән мінез. Көпті көрген ақсақалдар әр қашан жертар болғандықтан. Олар бір-біріне әзер тосып жүретін деді. Ал біздіш, қарашы қаншама жеріміз бар. Мен кәрес елі туралы айтып отырмын ғой, Қазақстан туралы емес. Көршімен ағайынмен бәсекелесу біздің тұқымымызда бар. Бір-бірімен төбелескен Синхынбу мен Нольбу ағайындалар туралы әйгілі ертегіні білесің ғой. Сендер де солай шығарсыңдар. Бірақ біз қазір Қазақ жерінде өмір сүріп жатырмыз ғой. Қараш қандай екен жазира дала. Осыны сүйуді де үйрену керек. Ира, сен айтқан рас. Ағайындылар бір-бірін жақтырмау кәрістерге тән мінез. Мысалы, оңтүстік пен солтүстік Корея. Екі ағайын бірақ бір-бірін жек көреді. Не болса да ағама хабарласуым керек. Үстінде жатырма ба. Неше күн болды нәр татпадым. Не ұйқы жоқ. Осы Сәбира нені жіберу керек ау деймін. Жіберген нес? Бұл не дегенім? Ол сенің әйелің, сені сүйеді, сенімен бірге тұрады. Сен оны торда қамап ұстап отырған жоқсың ғой. Әйелмен масыл болғым келмейді апа. Өзі таңдасын. Маған жай ғана мүсіркеп қарағанын қаламайым. Әйелің жанашымағанда кім жанашиды? Егер Сәбира төсек тартып жатып қалса, сен тастап кетер ме едің? Әрине жоқ апа.
Мен ер азаматпын ғой. Әйелдің қырық жаны бар. Сүйген жары үшін неге болса да шыдайды. Айтпақшы, Марина келіп кетті. Өлімнен құтқарып қалғаның үшін рахмет деп қояды. Сөп секундесің. Иә, мен де көрдім. Маринаның мінезі сенен аумай қалған. Менен? Апасы не айтып отырсың? Оның өзінің ата-анасы бар емес, соларға тартқан шығар. Маған қайдан тартсын? Бұл туралы айтқың келмей ме? Жарайды. Бір реті келгенде сөйлесерміз. Сәбірі, сізге бірдеңе деген ғой. Жарайды. Анау шындер бір келеңсіздікке жұрған сияқты. Не болып қалды? Радион шығынға батыпты. Қашып кеткен дейді. Дүкенімен жерін серіктес тартып алыпты. Солай ма? Бұлай болады деп кім ойлаған? Радионның ақшасы да көп, байланыстар да бар еді. Иә. Ұзақ қашып болған екен ғой радион. Не дейсің? Жай апа, Егор Пакқа кімнің кім екенін түсіну үшін ол сағы уақыт қажет болған екен ғой дегенім ғой. Иә, осылай мына жерге қане. Қане. Міне осылай. Аня. Не болғаны? Көрмейді, естімейді, үн қатпайды. Балаларына қауіп төнгенде мұндай күйге түсіп тұратыны бар. Есімде бала күнінде Радион қыста су бетіндегі мұздың ойығына құлап кетті. Оны алып шықтық, ауруханаға жатқыздық. Сонда мұның бір ай бойы тілі аузы байланып қалған болатын. Әй, кәрі қақпас. Ойламаппын ғой. Басым істемейді. Қараш. Анаға баласы туралы осындайды айтуға болады екен. Әрқашан ол радионға көбірек алаңдайтын. Қайсы асыранда, қайсы туған ұлымыз екенін біз ұмытқанбыз. Тыңдаш, мүмкін дәмді бірдіңе дайындап берерім. Қолынан келеді. Аня! Жоқ, құрметтім, рахмет. Анна қазір ештеңе жемейді де, ішпейді де. Оған қазір тек тыныштық керек. Таня! Саған не болды? Қайдан келдің? Әке! Өле жаздадым. Не деген ыстық еді? Жүгімде ауыр болды. Сен неге қайтып келдің? Келіп қалып ең ғой. Радион қайда? Радионның қайда екен білмеймін. Ол мені жол ортасында тастап кетті. Сонымен болды. Қалай тастап кетті? Таня. Әке, кешіріңіз. Менің жуынуым керек. Саксенин. Түсінбейім. Біздің бәрімізге не болып жатыр? Иә, қайғы қасірет, адам басына айтып келмейді дейді ғой. Құдайым ай! Костя! Сәлеметсіздер ме? Сен ұрып тастаған ба? Саған не болған өзі? Әкешім, мен сосын бәрін айтып беремін. Шошитын ештеңке болған жоқ. Шын айтам, мен тек қана ақша таптым. Аня тәте, сізге не болды? Қазір. Бүгінгі күн не болып кетті өзі, а? Басым айналып кетті ғой. Я, Михаил. Сенің Костяң нағыз ер жігіт. Нағыз жігіт. Мынаны шып алыңыз. Тәуір боласыз. Рахмет, Ирочка. А, не болып жатыр мұнда? Костя, ұлым. Құдайға шүкір, ол есін жиған сияқты ғой. Жаным, келдің бе? Велосипедің қайда? Велосипедім шындердің үйінде. Марина мұнда не істеп жүр? Аурухананың жанынан кездестіріп, үйге алып келдім. Шындердің үйінде бірдеңе болып жатыр. Мені бәрі ұмытты дейді. Иә, шындердің үйінде бірдеңе болып жатыр. Велосипед қайда дейсіз? Маринаның анасына беріп кеттім. Неге бердің? Радион шын қашып кетіпті.
әйелін машинадан түсіріп, айдалаға тастап кеткен. Шиндердің дүкенін жауып тастап. Ауылда өсек тарап кетті. Мен Маринаға тамақ бердім. Ермек екеуіне Бауыржан мен Радион бала кездерінде қалай дос болғанын айтып берді. Енді ол сіздің туған немереңіз ғой. Қайтеміз. Сабирау, балалардың жазығы не? Мен сізді түсінемін, апа. Бірақ маған мұның бәрі ұнамайды. Балаларды оятайын, самсап сұрып қойып едім. Меніңше, сол Татьяна Шин өмір бойы Бауыржан екеуміздің қыр соңымыздан қалмайтын сияқты. Тағдырдың тәлкегі деген осы. Кіріңіз. Рұқсат па? Амансыз ба? Келіңіз. Бейтаныс шал, неменеге келді деп таң қалып тұрған шығарсың. Шамасы Василий боларсыз. Ал сен Бауыржан Қыдыралиевсің ғой. Дәл өзімін. Бәрекей таныстық. Амансың ба? Отырыңыз. Ой, рахмет. Иә. Мен ауылда бос сенделіп, адамдардың жұмыстарына кедергі келтіріп жүрген сол баяғы Василиймін. Иә. Апамнан сіз туралы көп естігем. Денсаулығың қалай? Құдайға шүкір. Тәуір болып қалдым. Рахмет. Жақсы болған екен. Енді іске көшейік. Мен саған Егор Пактың сәлемін жеткізейін деп келдім. Егор Пактың сәлемін? Егор сені қатты таңғалады деген болатын. Бірақ саған өзінің күнәлі екендігін айтуымды өтінді. Жоға, өзін неге күнәлі сезінеді? Мен оның бәрін ұмытқам. Ол кісіні мен бұрыннан білем ғой. Ал мен оның әкесін өте жақсы білем. Біз бұрыннан жолдаспыз. Сондықтан Егордың мерейтойында болып қайттым. Иә, уақыт деген не деген жүрек десеңші. Егор Олегович екеумізді көп нәрсе байланыстыратын еді. Иә, мен білем. Егор маған бәрін айтты. Бәрін дейсіз ба? Не айтты сонда? Жоқ, тек екеуіңе қатысты шаруаны. Сен оны өлімнен құтқарыпсың. Және атылған оқтан арашылап қалғанын туралы айтты. Иә, ол кезде Егор Олегович мен оққалар болған. Жұмысым сол болатын. Иә, кейін екеуіңде ауруханаға түсіп, ота жасатып, емделіп жатқан кезде Радион келіп, сені шабуыл жасағандармен келісіп алған деген. Солай ма? Иә. Ау, Егор Олегович болса, Радионға сеніп қалған болатын. Солай, Егор Радионға сеніп, сені мүлдім өз өмірінен сызып тастады. Сөйтіп Радионды өзіне серіктес етіп алған. Ал енді не өзгерді? Кейін Егор баршындықта біліп қойды. Қандай шындықты айтасыз? Бала кездеріңде Радион екеуіңнің Алексей деген ортақ достарың болғаны есіңде ме? Иә, Леша Голованов. Ол ауылда тұрған, кейін қалаға көшіп кетті. Ол барлық шындықты білген, бірақ тіс жармаған. Өйткені Радион оған ақша төлеп тұрған. Бірақ кейін оны ар ожданы мазаладым екен, әлде Радионмен байланысын өзгесі келді ме, әйтеуір шыдай алмапты. Уақыт өткен сайын кей адамдар қатты өзгереді. Иә, уақыт бәрін өз орнына қояды. Қысқасы, Леша Егорға шындықтың бетін ашқан. Ал Егор Олегович болса, мені қаншама уақыт сатқын деп ойлап келді. Балам, сондықтан да
мен осындамын. Егордың атынан сенен кешірім сұрауға келіп отырым. Егор саған рахмет айтып жатыр. Сәлеметсің бе, Тайвиде? Сәлеметсің бе, Марина, сендерді кінде деп естідім. Иә, оларының мекеуі сер сауып жатыр. Не, менің қызым сер сауып жатыр ма? Сенің қызыңа ештеңе де болған жоқ. Солай ма, Марина? Иә, керемет екен, мен ұнады. Бұл саған өміріңде қажет болмайды деп үміттенем. Оған мүмкін қажет болмайтын шығар. Ал саған соны үйрену керек, Татьяна. Анашым, әкем қайда? Неге мені бүгін бәрілерін тастап кеттіңдер? Әкеңнің бітпеген шаруалары бар екен. Ол қалаға жалғыз кетті. Жүр үйге. Ал мектеп ше? Мен ертең мектепке бармаймын ба? Әзірге мектепке бармайсың. Сосын мен түсініктеме хат жазып жіберем. Ал бізге әжем әкем мен Радион ағайдың бала кезінде қалай дос болғанын айтып берді. Олар бірде қыстың күні тіпті су бетіндегі ойыққа қалып кетіпті. Оны білмеймін, естімеппін. Әрине, сол кезде Бауыржан Тәуекелге бел байлап, сенің радионыңды ойықтан алып шыққан. Оған көп рахмет. Үйге жүр. Рахмет, Сабира тетя. Маған өте қатты ұнады. Жиі-жиі келіп тұр. Немесе біздің мектепке ауысып келсеңші. Марина, үйге жүр. Келе жатырмын. Осы күнге дейін Егор Олеговичті мен сатқын деп ойлап келгенін ойласам. Балам, адамдар әділеттілік орнағанын күтіп жүреді. Бірақ көбісі оған жете алмайды. Есіңізге бірдеңе түсіп кетті ме? Жоқ. Бұл басқа ғой. Әркімде өзінің өмірлік сынағы бар. Василий ағай, сіз маған өте жақсы жаңалық жеткіздіңіз. Иығымнан ауыр бір жүк түскендей болды. Бауыржан, Егор жақсы адам. Адал. Қаншама жыл өтсе де, өзінің қателігін мойындай алатындар аз ғой. Оның үстіне кешірім сұрау. Менің әлгінге дейін ол кісіге деген құрметім шексіз. Сен оны кешірдің бе? Жоқ па? Соны білу ол үшін өте маңызды. Әрине, Василий ағай, оны дегеніңіз. Ол кісіге алғысымды айта барыңыз. Көп рахмет. Сенің сөздеріңді міндетті түрде оған жеткізем. Енді сенің болашағың туралы сөйлесейік. Егор, саған бизнестегі Радион емденген бөлімнің иесі болуды осынып отыр. Немене? Сонда қалай? Тек шешім қабылдауға асықпа. Бұл өте маңызды қадам. Жақсылап ойлан. Отбасыңмен ақылдас. Сосын шешерсің. Егер мен Егор Олеговичті танымаған болсам, онда мұны қалжың деп ойларым. Балам, бұл қалжың емес. Енді әділдік орнағаны жақсы емес пе? Ал сенімен танысқаныма қуаныштымын. Тезірек сауығып кет. Рахмет, сау болыңыз. Сау бол. Кіруге бола ма? Ира, саған не керек? Жай кешкі ас ішетін уақыт болды. Мешағай мен Костяның қарнашып кеткен ғой деймін. Аны тәте жатыр, ешкімен сөйлеспейді. Нақтырақ айтшы, менен не керек? Сізге кешкі ас әзірлеуге көмектесіп жіберейін бе? Несіне сұрап тұрсаң? Сен өзіңде тағамды керемет әзірлейсің ғой. Маған да үйреттің. Барда не пісіргің келсе, соны пісір. Онда көксе пісірейік. Ира, жалпы бүкіл шаруашылықты өз қолың алшы. Мен онымен айналыспаймын. Апам болса ауырып қалды. Сен Костяның қалыңдығысың ғой. Сондықтан алға. Рахмет. Сізден соң кешкі ас дайын болады.
Амина. Қымбаттым. Сенсіз ештеңе болмайтын сияқты. Ол ешкімен сөйлеспейді. Мен де, Костя мен де. Жалғызым өтіміз сенде. Миша, біз өзіміз оңша сөйлесек, жәрем? Анна, қалайсың? Неге көңілгейің жоқ? Бірден едеші? Сен неге жылайсың? Сені не мазалап жырайтшы? Ой, Амина. Мен радион үшін қорқам. Осындай қина. Өте жақсы, Қыдыралиев. Жаңалықты естіп, бірден маған қоңырау шалуды ойладың ба? Жеңісіңді тойламақшысың ба? Қайдағы жеңіс? Мен саған әзірге кеш болмай тұрғанда, Егордың алдында тәубеңе кел деп айту үшін хабарласып тұрмын. Тәубеме келейін бе? Мен? Егор ақылды азамат. Оған жағдайыңды айт. Ол сені түсінеді. Ақылды азамат. Есінде сақта, Қыдыралиев. Бүгін тағдырдың желкені бір бағытқа беттеді. Бірақ ертең екінші бағытқа беттейді. Мен өзіме тиесіліні бәрібір алам. Радион, шындылыққа салым ба? Әй, кетші сен. Біз әртүрлі әлемдеміз. Және ешқашан бір-бірімізді түсінбейміз. Оқтың ба? Менің бизнесімді пайдалан.
Әзірге пайдаланадыр. Бірақ кейін бәріне жауап бересің. Амина, жей ғой. О, масита көксіл ме? Қашан пысырып үлгіргенсіңдер, а? Бүгін сондай қарбалас болып еді. Анна, ас үйге шыққан жоқ. Мұның бәрін Ирина пысырды. Мен оған тіпті көмектескен де жоқпын. Кеніштінесі жоқ. Сендердің Ириналарыңның қолынан бәрі келеді. Осындай қыздан айналса болады ғой. Менің де қуанышым қойныма сыймай жүр. Айтпақшы, Костя, Ирина, қалай болғанда да сендерге керемет үйлену тойын жасау керек сияқты. Ол кімге қажет? Біз жағынын неке қиямызда болды. Заман өзгерді. Өздерің не істегілерің келсе, соны істеңдер. Рахмет. Костя, Ира, бері келіңдерші. Анаң екеуміз сендерге батамызды береміз. Рахмет сіздерге. Рахмет. Міне, осымен болды. Енді Ира, сенде осы үйдің иесісің. Ираларың жазылсын. Отбасыларың да бәрі орнына келсін. Сосын екінші дастархандарыңды жасай беріңдер. Арада қаншама жылдар өтсе де, уақытында жасалмаған ісімді қазір жасау бұйырып тұр екен ау. Сол кезде алғыс айтуым керек еді. Сіз маған ештеңе де қарыз емессіз. Мен жақында ғана шындықты білдім. Шын саған жала жапқан екен. Сен мен туралы қандай ойда екеніңді жақсы білемін, Бауыржан. Егор Олегович, сөзімді бөлме. Мен өмір бойы қоласымдағы адамдарға қамқоршы болуға тырыстым. Жасым 50-ге келгенде ғана өзімнің ақымақ екенімді түсіндім. Енді міне, сенен кешірім сұрауға келдім, Қыдыралиев. Егор Олегович, маған Василий ағай бәрін айтып берді. Мен сізді еш уақытта ештеңеге кінәлаған емеспін. Мен сізден ешқандай жамандық көргем жоқ. Бәрі жақсы. Сен менің өмірімді құтқарып қалдың. Ал мен шынның жаласына сеніп қалып, сені қызметіңнен айырдым. Мен тек өз жұмысымды атқардым. Ол қағар не үшін жалданған біледі. Сенің өмірің мүлде басқаша болу керек еді ғой. Қызым, шаршадың ба? Жо-жоқ, не дегеніңіз? Мен саған айтарым, жаным, сен шындерді ойында қала бер бүгіннен бастап. Солар бола ма? Сен оларға ауадай қажетсің. Шындер қазір қиналып жатыр. Танядан көмек жоқ. Аня әлсіз. Радионға қатталыңдайды. Қазір тамақ пісіретін күйде емес. Ал сен, сенің қолыңнан бәрі келеді. Көмектесесің. Сосын күндей жарқырап, бәрінің көңілін көтересің. Сіз үнемі ең бастысы отбасы дейсіз. Иә, солай. Мен шындерді өзімнің отбасымдай көремін. Иә, қала бер. Анна мен Михаил, сен осында қалдыршы деп менен өтініп сұраған. Рас па? Рас, рас. Сен Костяның қасында жүресің де, сен ешкім байқамайды деп ойлайсың. Ал шында сен бәріне қажет екенсің. Ба, сізге осының бәрі үшін көп рахмет. Егор Олегович, мен өз өміріме ризамын. Анам, сүйікті жарым, ұлым, бәрі жанында. Маған ештеңенің керек жоқ. Мен бақыттымын. Сен мейірімді жансың, Қыдыралиев. Бірақ менің тобымда сенің орныңды Радион Шин иеленді. Сөйтіп ол көп қателіктер жасады. Өте көп. Қасақана ма, әлді жоқ па, мен оның әлі басын ашам. Тіпті
Родион жазықсыз болса да, мен бәрібір осы жерде болуым керек еді. Рахмет, Егор Олегович. Сен ортамызға жұмысқа кел. Мен мұна түріммен ештеңеге жарамаймын ғой. Басың аман ғой. Басыңмен жұмыс дейтін боласың. Маған қолынан іс келетін серіктес қажет, Бауыржан. Мен бизнесмен емеспін. Мен анық білем, Қыдыралиев. Мен саған сенемін. Және сенің барынша тезірек жұмысқа кіріскеніңді қалаймын. Жарайды. Келістік. Тек маған мына ұрқынадан қашып кетуге көмектесіңізші. Шаршадым, жата-жата. Үйіме орайын. Енді өз-өзіңе құсадың.